Adamların arasında ösek tasaymız. Eğer birev sizge kelip pälenşi jayında seni jamandadı, nemese tuskanıñdı jamandadı, dosıñdı jamandadı dep aytatın bolsa, ulamalarımız aytadı. Birinciden de siz ol adamın sözüne yerip әлгі бауырыңызға көңіліңіз суымау керек дейді. Неге? Өйткені өсек айтқан адам куәлігі қабыл етілмейтін адам. Енді қалайша ол келіп сізге бір сөз айтқан кезде сіз оның сөзін қабылдайсыз. Оның сөзін қабылдауға болмайды. Оның сөзін қабылдауға болмайды. Неге? Өйткені ол жалғаншы. Және ғұламаларымыз айтады: "Мәннәм мәләкнәм мәалейк". Кім саған өсек тасетін болса, onda senin de sözünde başka bir evge tas etti. Ol adamların adeti sol. Sol için de, yani ol için, onun sözü için bağırınızda, köngülünüzde soğutpağınız gerek. Gene odan keyin, ol adamın özüne aytuğunuz gerek. Koy, Kudaydan korku, bitip söz tasıma de. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına aytatın bolgan. Menin sahabalarım jayında mağan kelip әңгіме айтпаңдар. Менің сахабаларыма көңілімнің таза болғанын қалаймын деді. Неге? Өткені көңіліңізге кіреді, ойыңызға кіреді, адамға қатысты мәмілеңіз өзгереді. Ертең соның нәтижесінде араңыз бұзылуы мүмкін. Яғни бір өсекшінің себебімен мұсылмандардың арасы бұзылады. Мұсылмандардың арасын бұзатын негізі өсекші. Сол үшін де ғұламаларымыз айтқан: сиқыршы бір айда істей алмаған нәрсені өсекші бір күнде істейді деген. Сиқыршылар бар адамдардың арасын бұзатын. Бірақ сол сиқыршылар бір айда істей алмаған нәрсені өсекші адам бір күнде істейді деген. Неге? Өйткені адамдардың арасында сөз тасып, адамдардың арасын бұзады.